Ақпарат саласында ғана емес, спорт алаңдарында да озық жүрген әріптестердің дайындығы жоғары. Жеңіске деген жігері мықты. Бәлкім содан болар доп додасы тартысты өтті. Жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін бәсекеде биыл 5 команда өзара мықтыны анықтады. Бүгінде мынау жылдағы дәстүр бойынша республика күніне қарсаңында бас рета клубының ұйымдастыруымен Тамола Мондос атындағы ауыспалы клубты өткізіп жатырмыз. Бұл 4-ші жылға кетіп тұрады қазір. 3 жыл аяқтанып, биыл жаңадан бастап жатырмыз. Бұл енді журналистердің бір-бірімен бас қосып, бір сәт мынау спортқа шығуы, әсіресе мына әртүрлі шараларға қатысуларына олардың шығуына үлкен септігі тиіп тұр. Мына бүгінгі ұйымдастырып жатқан футболдан Таман Амандасов атындағы жүлденің жүлдесі үшін бақ қызметкері арасындағы футболдан жарыс өтіп жатыр. Өте қызықты. Бұл облысымыздың бас редакторлар клубының ұйымдастыруымен жыл сайын өтіп келе жатқан шара. Тек қана оны емес, спорттың басқа түрлерінде облыс көлемінде республика көлемінде танылған бұл спорттық ойындар әр уақыт адамы журналистер үшін, жастар үшін өте бір жақсы тәжірибе деп есептеймін. Сайыста бағымды сынаймын дегендер үшін жас шектеуі болмады. Осының арқасында ақпарат аламанына енді қосылған жас қызметкерлер аға буын өкілдерімен бір алаңда өз қабілеттерін көрсетуге мүмкіндік алды. Ал енді бүгінгі үлкен шара, әрине осындай үлкен жарыстардың турнирлерін ұйымдастыруы ол біз секілді жас журналистерге жақсы, себебі алдымыздағы аға буынды замандас толқындастарымызбен бір буын болып осы жерге жиналып осындай үлкен турнир өткізіп жатыр. Әрине ұйымдастырушы алғысымыз айтамыз. Осындай журналистердің арасында, бақ өкілдерінің арасындағы сайыстар көп болсын. Енді қызметтік әріптесімді одан әрі дамытады, одан ары да бір-бірімізбен танысамыз, шығармашылығы шабыт береді деген тілегімен осындай турнирлер көп болсын. Рахмет. Жарыс нәтижесінде жеңіс үшін аянбаған Атырау Ақпарат Медиа Холдингінің командасы үздік шықты. Тәншір атуға сеп болған ұйымдастырушылар бұл сайысты жыл сайын дамытып, командалар қатарын көбейтуді көздеп отыр. Аслан Мәлік, Айымгүл Хайруллина, Қуаныш Бекбергенұлы, жаңалық қызметі.